Хош, етке екінің бірінің қолы жете бермейді екен. Бәлкім енді бағасы арзандау балыққа бет бұрған жөн шығар деген біз. Алайда оның да көзден бол бұл ұшатын түрі бар. Себебі соңғы жылдар елімізде балық өздігінен жаппай жиі қырылатын болып жүр. Жыл басынан бері солтүстік Қазақстан, Қостанай, Атырау, Ақтөбе мен Арал өңіріндегі су айдындарынан бірнеше тонна балық өлексесі сүзілді. Су маржандарына қауіп қайдан төнді, себебіне аймақтағы тілшілеріміз аталған сауалдарға жауап іздеп көрген болатын. Атырауда жайық өзеніндегі балықтардың жаппай қырылуына қатысы бар күдіктілерге сот процесі басталды. Сот залында Атырау су арнасы мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнының басшысы мен оның орынбасары және су тазарту стансасының басшысы жауап беріп жатыр. Оларға жайық өзеніне мөлшерден тыс хлорланған су жіберді деген айып тағылған. Естеріңізге сала кетсек, өткен жылдың желтоқсан айында жайық өзені уланып, салдарынан 120 тоннадан астам балық қырылып қалған еді. Оларға Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 3 бабы бойынша айып тағылып отыр. Егер де сот барысында олардың кінәлері толықтай дәлелденетін болса, 2 жылдан 5 жылға дейінгі аралықта бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалатын болады. Ал сәуір айында Қостанай облысының Жангелдин ауданындағы Қабырға өзенінде 400 келден астам балық ауа жетпей тұншыққан. Мамандардың пікірінше, қыс кезінде өзен көлдер тиісті дәрежеде оттегімен байытылмайды. Өңірде қазір 8000-ға жуық су айдыны бар. Ал мұндай шараларды атқаруға жергілікті атқарушы органдардың мүмкіндіктері жоқ. Судағы ертілген оттегінің көлемі әр дециметрға 6 миллиграммнан төмен болмау керек. Қысқы уақытта, ақпан айында біз алғаш рет сараптамаға жібергенбіз, сол кезде 5 миллиграмм боп тұрған жаңа оттегінің ертілген оттегінің көлемі. Тағы бір дерек солтүстік Қазақстан облысында тіркелді. Тамыз айының 20-сы күні Толыбай көлінде жалпы салмағы 185 келі мөңке балығының өлекселері табылды. Комиссияның қорытындысы бойынша су мен балықтан алынған сынамада пестицид пен тұздың мөлшері артқан. Салдарынан осындай келеңсіз жайт тіркелді дейді жауаптылар. Ветеринарлық зертханада жүргізілген сараптамамен экологтардың жасаған қорытындысы шықты. Тексеріс барысында пестицид пен тұздың құрамы 3 есеге дейін артқандығы белгілі болды. Қазір осы іске қатысты барлық материалдар облыстық табиғатты қорғау прокуратурасына жіберілді. Енді суға бұл зиянды заттардың қалай түскендігін солар анықтайтын болады. Балықтың жаппай қырылу дерегі соңғы рет өткен аптада орын алды. Бұл жолы Қызылорда облысының Арал ауданындағы Тоқпан көлінде 6,5 тонна шабақ қырылып қалды. Олардың 96%-ы табан, қалғаны торта, қылыш, сазан және көксерке. Аумағы 5 гектарды құрайтын Тоқпан көлін тазалау жұмыстары жалғасуда. Ал өлген балықтан, ауадан, судан, топырақ пен өсімдіктен алынған сынамалар әлде зерттеліп жатыр. Нақты себебін айту үшін жауапты мекемелердің бір аптадай уақыты бар дегенмен Қазгидромет мекемесі алдын ала зерттеу нәтижесін жариялап үлгерді. Таңдаулар нәтижесі судағы оттегінің ерітіндісінің ластану дерегі анықталып, дереу тиісті органдарға анықтама жолданды. Нақты цифрларын айта өтетін болса, сынамалар 3 нүктеден алынды. Бірінші нүктеде 1,67 миллиграмм дециметр куб, екінші нүктеде 2,45 миллиграмм дециметр куб, үшінші нүктеде 2,88 миллиграмм дециметр куб. Қалған сынамалардың нәтижесі қазіргі таңда әзірленуде. Бұл көл Қамбаш көлінің бір тармақтары болып есептеледі екен. Ол арнайы көл, я су айдындары болып есептелмейді. Көлге жаңадан су құйылмауынан жаңағы балықтарға оттегінің жетіспеуінен болып отыр деген алдын ала зерттеу бар. Көріп тұрғандай біз тізген деректердің бірқатарында адам факторы бар. Кінәлілер жауапқа тартылар, шығын өндіріледі. Дегенмен жүздеген тонна балық қырылды, табиғат зиян шекті. Осы ретте өзен көлдерді оттегімен байыту секілді табиғат қорғау шараларын көбейту қажет деп есептейміз. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Айтмұхамед Байділдаев аймақтағы тілшілердің көмегімен қорытынды жаңалықтар.